Армысыздар, эфирде өзекті сала. Бүгін біз Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасындағы тауар айналымы тақырыбын талқылаймыз. Өйткені одақ аясындағы тауар айналымның негізгі бөлігі ауыр өндіріс ошақтарының өнімдері болып табылады. Интеграция мақсаты кәсіпкерлердің бірнеше ел нарығында ашық бәсекеге түсуіне мүмкіндік беру. Бүгінде біздің елден Ресей, Қырғыз, Армения, Беларусь елдеріне металл, химия өнімдері сияқты ауыр өнеркәсіп бұйымдары шығып жатыр. Бірақ биылғы жылы көрсеткіш көңіл толтырмады. Мұның себебі неде? Әлемдік қаржы дағдарысы интеграцияға қаншалықты кері әсерін тигізді? Осы және өзге де сауалдарға жауап іздейміз студия қонақтары. Экономикалық зерттеулер институты, талдамалы зерттеулер және болжаулар орталығының директорының орынбасары Мадияр Кенжеболат және Қазақстан индустриялық дамыту институты индустриялық саясат орталығының бас сарапшысы Омар Файдос. Студияға қош келіпсіздер. Сұрағым басысы, бірінші, біздің Қазақстан Еуразиялық экономикалық одаққа мүше болуы негізі орынды болды ма? Қалай ойлайсыздар? Мадияр мырза, сіздің басыңыз. Негізі бұл жақсы идея, негізі, өйткені интеграциялық одаққа кірген кезде біздің потенциалды нарығымыз 180 миллионнан астам қазір адамды құрап отыр. Мысалы, біздің өндірушілеріміз үшін әрине бұл жаңағы өте жақсы мәселе деп айтуға болады. Екінші мәселе, бұны біз қолдана алдық па, қолдана алмадық па, сол мәселе. Және соған дайын болдық. Егер оған дайын болдық па, да, бұл үшінші мәселе. Егер осы екінші мәселені қарайтын болсақ, мысалы, 2010 жылдан бастап, мысалы, осы кеден одағына кіргеннен бастап, мысалы, 5 жылдан астам уақыт өтті. Егер жаңағы сол цифрларды қарайтын болса, экспортты, статистиканы, экспорт пен импортты қарайтын болсақ, мысалы, басқа, мысалы, тауарлар экспорт мен импорты, мысалы, жаңғы услуги дейді, мысалы, соның экспорт, қызметтер, жаңғы экспорт мен импорты, капиталдардың әрі бері жүруі, адамдардың, мысалы, төрт свобода дейді, жаңғы, төрт жаңғы жұмыс күшінің әрі бері жүру жағынан, мысалы, біз егер соның бәрін сараптап алатын болсақ, барлығынан дерлік біз ұтылдық деп айтуға болады, мысалы, қазіргі таңда. Оған, мысалы, біраз мәселе жаңағы себеп болды. Ол біздің бәсекеге қабілеттілік болуы мүмкін. Сол енді сол, мысалы, біздің өңдеу өнеркәсібінде, мысалы, біздің бәсекеге қабілеттілігіміз, жаңағы Ресей нарығының, Ресей, мысалы, өндірушілерінің масштаб эффектісімен біздің жаңағы өндірушілерге қарағанда көлеммен алып кетті. Көлеммен алып кететіні, мысалы. Жаңағы Ресей тарапынан, мысалы, біз жаңағы тарифтік емес барьерлер дейміз, жаңағы кедергілер қоятын, мысалы. Сондай сияқты мәселелер болды, мысалы. Бірақ өзімізге, Айдос мырза, сіз қалай ойлайсыз, орынды болды ма? Қаншалықты қажет? Менің ойымша, иә, 2010 жылы біз кедендік одаққа кірдік, кейін біз сол интеграция степендерін тереңдете бердік. Сонымен 2015 жылы біз Евразиялық экономикалық одаққа кірдік. Бұл шагымыз дұрыс болды деп есептеймін. Өйткені осындай нарыққа кіру ол біздің кәсіпкерлеріміздің алдында үлкен мүмкіншіліктер береді. Жаңа Мадияр айтқан, сол 180 миллионды халықтық нарық дейсіз. 180 миллион, және мысалы жалпы ішкі өнімді қарайтын болсақ, ол 1 триллион доллардан артық құрайды. Осындай үлкен нарыққа біз кіруіміз біздің кәсіпкерлерге үлкен мүмкіншілік ашады, және біздің тауарларымызды экспорттауға жаңа жолдарын ашады. Айдос мырза, енді осы шаруашылығына келсек, біздің Қазақстан өнеркәсібі потенциалы қандай келешекте осы ЕАЭС-ті игерудегі тауарланатын нарыққа шығаруына сол ЕАЭС-тің? Біздің өнеркәсібіміздің потенциалы ол тікелей индустрияландыру бағдарламасымен байланысты. 5 жылдық. Иә, 5 жылдық осы қазір. Иә, ГПР-2 дейміз. Сол бағдарлама іске асыруда біздің қазіргі кезде үлкен акцент осы экспортты рынықтарға шығу болып отыр. Әсіресе осы Ресей нарығын қарап отырмыз. Ресей нарығына үлкен назар аударып отырмыз. Осы алдағы 5 жылдықта
жоспарда көптеген жаңа тауарларды осы Евразиялық одақтың нарығына шығару жоспарланып отыр. Ол сол қандай салалар және қандай тауарлар бар бізде перспективада? Қандай салалар? Ең алдымен ол машина жасау саласы және тау-кен өндірісі. Ал егер нақты айтатын болсақ, ол машина жасау саласында ол біз радиаторлар және трансформаторларды экспорттауды ұлғайту керекпіз. Қазір шығарылып жатыр және оны ұлғайту керекпіз. Ал егер тау-кен өндірісін айтатын болсақ, ол қазір кезде Ақтөбеде рельс жасау заводы іске қосылды. Соның тауарларын жақын уақытта біз Ресей нарығына және Қырғызстан нарығына шығаруға тиіспіз. Яғни индустриалды бағдарламасына қарастырған инвестиция жобаларын біраз тауарлар осы Еуразиялық одақтың нарықтарына арналған десек те болады ғой, шығаруға арналған. Сіз осы оймен келісесіз бе? Біз қандай тауарлармен шыға аламыз және қандай тауармен қазір шығып жатырмыз осы Еуразиялық нарығына? Енді жаңағы трансформатор жағынан мысалы жаңағы та ол жағынан ол мысалы Совет одағы кезінен бастап оны шығардық мысалы. Егер жаңағы мысалы өзіміз тәуелсіздік алғаннан бері мысалы біз үлкен осы машина жабдықтары жағынан мысалы ешқандай үлкен бір айтарлықтай тауарларды бұл мемлекеттерге шығарған жоқпыз мысалы оны. Соны атап өту керек. Өйткені енді оған да себеп бар. Мысалы біз жаңағы мұнай экономикасы болғандықтан біздің жаңағы мемлекетімізде жаңағы өндеу өнеркәсібінің жаңағы ұйымда өнімдерін шығару үшін бәсекелестік жағынан мысалы біз Өзбекстаннан да артта қалдық. Өйткені ол жерде жаңағы мысалы кез келген инвестор осы жерге жаңағы ақша салу үшін ол бірінші нені қарайды? Жаңағы валютаның жаңағы мәселесі. Тұрақтылығы бір бөлек, валюта қандай мысалы? Жаңағы деңгейі үлкен бе, үлкен емес пе? Мысалы біз осы жаңағы мұнай бағасының құлауының алдында теңгенің бағамы өте жаңағы үлкен болды да, мысалы басқа валюталармен салыстырған кезде. Сосын жаңағы долларға шыққанда әрбір адамның жаңағы жұмыс істеу жалақысы мысалы. Жұмыс күшінің бағасы, жұмыс күшінің бағасы да үлкен болды. Сол сосын біз жаңағы неден мұхиттардан алыс мемлекетпіз. Сосын инфраструктурамыз мысалы үлкен мемлекетіміз бар, 17 миллион халық. Мысалы даже жаңағы біздің мысалы мемлекеттің өзінде егер ішінде бір елді мекеннен екінші елді мекенге жаңағы бір жүкті жеткізу өте жаңағы үлкен бағаға шығады. Осының бәрін инвесторлар қарайды. Мысалы мен мысалы бір нәрсені шығарсам мысалы осы бүкіл факторларды қарайды. Бұл факторлардың бәрінен біз жаңағы өте үлкен жаңағы не төмен көрсеткіштерге ие болдық. Бірақ қазіргі таңда теңгенің мысалы осы мұнай бағасының құлауы мысалы теңгенің құнсыздануы бізге біздің жаңағы осы машина өнеркәсіптеріне де мысалы басқа да өнеркәсіптерге өте үлкен жаңағы осын шаруға мысалы жақсы үлесін мүмкіндігіміз бар. Бірақ бұл мүмкіндікті қолданамыз ба, қолданбаймыз ба, бұл екінші мәселе. Жақсы. Және сіздің айтқаныңыз қосымша біздің мемлекет тарапынан инвестиция тарту жағынан уже көптен жағдай жасалынып жатыр. Ол біздің жаңағы корпоративті салығынан босату, одан бөлек арнайы экономикалық зона. Енді үміттенеміз осы мемлекет шаралары өз еңбегін жеткізеді деген. Келесі, осы биылғы жылы экспорт көрсеткіші төмендеген, 30%-ға кемігені. Экспорт үлесіндегі негізгі тауар түрі бұл минералды өнімдер, металл және металл өнімдері, химиялық өндірістер өнімдері. Биылғы жылдың кем көрсеткіштері дағдарысқа қаншалықты байланысты? Жалпы аталмыш тауарлар одаққа дейін қандай көлемде болған осыған дейін? Қалай ойлайсыз? Айдос мырза. Экспорттың төмендеуі деп айтып отырсыз. Енді мен осы экспорттың төмендеуі ол тікелей сол дағдарысқа байланысты деп ойлаймын. Және оған осы статистикаға жүгінсек те біз басқа бүкіл
Қазақстанның экспортын қарасақ, және әлемдік экспортын қарасақ, осы Евразия экономикалық одақты жалпы экспортын қарасақ та, ол соған дәлел бола алады. Оның ішінде, және сіз айтып отырсыз, минералды өнімдер, ол біздің басты экспорттық өнімдеріміз, сондықтан осы тауарлардың түсу, ол біздің экспортқа өте үлкен әсерін тигізеді. Осы одаққа дейін біздің экспорттың көлемі қандай болды, және осы кезекте салыстырмалы түрде бізде жоғары болды ма осы одаққа дейін, соған тоқталсаңыз? Егер осы кедендік одақты қарайтын болсақ, ол біз кедендік одаққа 2010 жылы кірдік. Сол кездегі көрсеткішпен қазіргі 15 жылғы көрсеткішті салыстырсақ, бұл көрсеткіштер тең деп айтуға болады. Миллиард долларға төмендеді. Біз экспорт 2010 жылы экспорт 5,9 миллиард, 6 миллиардтай болды. Евразиялық экономикалық нарықта біздің экспортымыз 6 миллиардтай болды. 2015 жылы қазір 4,9 миллиард доллар ғана. Осы жылы мысалы 8 айды қарайтын болсақ, 15 жылдан бері 34%-ға дейін түсті. Сондықтан одан сайын төмендеп жатыр. Егер доллармен шаққанда сондай болады мысалы. Егер теңгемен алатын болсақ, теңгемен онда мысалы 2015 жылы... Сіз өнеркәсіп саласында экспорт айтып тұрсыз ғой, иә? Жоқ, жалпы экспорт айтып отырмын. Мадияр мырза, онымен қатар бізде қазір импорттың төмендеуі байқалады. Көбінесе импорттың жалпы бұл көлік саласына байланысты екен. Бұл жалпы импортта 23,8% құраған. Импорт азаяды, мүмкін де бұл жақсы, бірақ дегенмен осы импортқа тәуелді бізде салалар бар. Ол жаңағы машина жасаудағы технологиялары, оборудование тағы да басқа. Көлік жағынан айтып отырсыз ба сіз? Машина жасаудағы. Бірінші көлік жағынан айтатын болсақ, ол мысалы эффект базы дейді, база жағынан. Мысалы, өздеріңіз білесіз, 2014 жылдың қазан айынан бастап, Ресейдің рублі құнсызданған кезде, екеседей құнсызданған кезде, біз теңгемізді ұстап тұрдық, мысалы, осы жаңа неге дейін, 15 жылдың тамыз айына дейін. Сол кезде Ресей аймағынан өте көп көлік келді біздің жаңа. Екі айда бір жылды тұтынатын бір жылдық саны келді. Иә, сондықтан қазір біз, мысалы, 2016 жыл, 2015 жылмен салыстырған кезде, соны салыстыратынбыз. Құлаған себебі сол, мысалы, біз нарығымызға көп көлік келді. Енді бір жағынан біздің нарығымыз қанды бұл көлікке, бір жағынан, екінші жағынан біздің жаңағы реальный заработный плата дейді мысалы. Кемді. Сол жаңағы минусқа кетті мысалы. Мадияр, енді соларды алсақ сол. Екінші жағынан, екінші мәселе бұл машина және жабдық мәселесі. Жабдықтар. Осы мәселені қарайтын болсақ, бұл бұның негізі бір жағынан біздің сатып алу қабілетіміздің төмендеуі бір жағына, бірақ бұның жаңғы салдары біздің экономикамызға негізі кері әсерін тегізеді деп ойлаймын. Себебі бұл инвестициялық импорт. Инвестициялық импорт құлаған кезде бұл біздің болашақ экономикамыздың өсу қарқынына жаңа әсер етеді. Егер біз өзіміз бұл импортты шығара алатын болсақ, өзіміз шығаратын едік. Бірақ бізде мысалы станкостроение деген мүлдем жоқтың қасы деп айтуға болады. Сондықтан бұлардың мысалы бұл импорттың түсуі біз үшін әрине біздің экономикалық үлкен қауіп болуы мүмкін дейсіз ғой. Үлкен қауіп. Жақсы, Айдос мырза, осы одақ елдерінде электр энергия көзін тарту ұсыныстар туралы тоқталсаңыз. Бұл жоба қаншалықты тиімді? Яшында осы үкімет аралық комиссия бар, Межправсовет деген Евразия экономикалық одақта. Сол деңгейде 2019 жылдан бастап ортақ электроқуат нарығы жұмыс істеу керек деп жоспарланып отыр. Және сондай мақсат қойылған. Соның тиімділігі мен кері жақтарын айтатын болсақ, ол бізді Қазақстан регионалдық жағынан қарастыру керек. Өйткені біздің солтүстік және шығыс аймақтарымыз, олар энергия профицитін деп айтуға болады.
жоқ, тапшы емес. А, солсықты е? Солсықты емес, е, артық. Сондықтан бұл аймақтарға бұл соглашениян оған жағы көрініп тұр. Өйткені оларға экспорттау бұл осы артық өнімді экспортқа шығару жеңілдеу мүмкін. Ал бірақта кересер ол біздің батыс және оңтүстік аймақтарымызға тию мүмкін. Өйткені олар негізінен Өзбекстаннан, Түркменстаннан импорттаушы болып есептеледі. Сондықтан бұл соглашение снег күшіне енсе, ондағы шарттарға байланысты. Егер импорттау қиындаса, онда біздің сол оңтүстік аймақтарымыз тапшы болуы мүмкін. Электро қуатқа алмауды мүмкін ғой. Алу мүмкін, бірақ та бағасы өсуі мүмкін. Немесе, я егер өте қатты сол соглашение болса, ол мүлдем біз одан импорт алу мүмкіндігі бар. Айдос Мырза, Мадияр Мырза, осы Евразиялық экономикалық одақтағы біздің Қазақстан Республикасының өнеркәсібін бәсекелестігін салыстырсақ, сіздердің ойыңызша Беларусия, Ресей болсын, сол қырғыз елдерімен салыстырғанда қаншалықты бәсекеге қабілетті? Егер жаңағы өндірісті толығымен алатын болсақ, мысалы бізде жаңағы өңдеу өнеркәсібі бар, мысалы, және шикізаттық. Біз мысалы шикізатты жаңағы жер қойнауынан алу жағынан мысалы сол өнеркәсіпті алатын болса, горнодобывающий дейді ғой мысалы, егер оны алатын болсақ, бұл өнеркәсіп жағынан біз жаңағы бірде бір елден кем емеспіз. Себебі шикізат бар. Да, шикізат бар. Оны алу жағынан мысалы көп инвестиция келді. Мысалы біз қазір мақтанып отырмыз, 200 миллиардтан астам доллар инвестиция келді. Мысалы егер жаңағы Орталық Азия мемлекеттерімен салыстырған кезде 95%-дан астамы осы біздің Қазақстанға келді. Бірақ бұлардың барлығы дерлік осы жаңғы шикізатты өндіріске келді. Сондықтан бұл өндірісіміз біздің жаңғы қай мемлекеттерпен болсын артық болмаса кем емес. Сіздің өмірші шикізаттық өндіріс бізді бәсеге қабілетті, ал өндірістік өнеркәсіп қабілеті төмен дейсіз ғой. Енді қазіргі кезде, егер қарайтын болсақ, мүмкін жаңағы біздің жаңағы даму деңгейі, мысалы, Ресеймен салыстырғанда, тіпті Белоруссиямен да салыстырғанда қазір кемдеу деп айтуға болады. Егер де біздің өнеркәсіп өндірістерде жоғары технологиялық болса, өнімдерді жоғары сапасы жоғары болса, бұл жағдайда қандай болар еді? Бәсеке төтеп бере ала ма? Әрине, әрине. Және оған не кедергі болып тұр сіздің ойыңызша? Бұған енді мен айтып өттім. Бұған мысалы өңдеу өнеркәсібін жаңағы дұрыс іске жаңағы қою, ол бір жылдың уақыты емес. Мысалы бір жылдың жаңағы жұмысы емес. Оны мысалы бірнеше жыл бойы жасау керек. Мысалы оның жемісін мысалы қазір салсаңыз, жемісін бір 5-10 жылдан кейін ғана бірақ көресіздер. Мен мысалы айттым, бізде жаңағы соны шектеген факторлар болды 2000 жылдары. Мысалы біздің жаңағы енді инвестициялар неге келмеді десек бұл мәселеге. Оны айтып өттім. Түсіндім, Мадияр Мырза. Айдос Мырза, біздің бәсекеге қабілеттілігі Қазақстан өнеркәсібінің сіздің ойыңыз? Мен сол Мадияр Мырзамен келісем. Егер қазіргі уақытқа қарайтын болсақ, біздің енді өнеркәсібіміздің бәсекелестігі Белоруссиялық және Ресейге қарағанда төмен. Төмен. Бірақ та осы қазіргі кезде мемлекет жағынан шаралар қабылданып жатыр, ол осы индустрияландыру аясында. Өндеуші өнеркәсіптегі тауарлардағы қосымша құн дейді ғой, сол қосымша құн жоғары тауарларды, жоғары деңгейде, жоғары технологиялық тауарларды жасауға акцент жасалған. Және соған көптеген шаралар ұйымдастырылып жатыр. Сол, егер барлық шаралар дұрыс деңгейде жасалатын болса, мен сенем осы алдағы уақытта біз Ресей және Беларусь... Айдос Мырза, түсіндім, қысқа жауап берсеңіздер, біздің Еуразиялық экономикалық одақ қазіргі әлемге әйгілі және ең жоғарғы деңгейге жеткен осы еуро одақтың деңгейіне жетуі қаншалықты мүмкін? Мүмкін сенбейді? Негізі оған, менің ойымша ол
Арине ол барлық мемлекеттер, барлық жаңғы интеграциялық ұйымдар үшін ол үлке үлгі. Өйткені жаңғы барлық дерлік интеграциялық сатыларды өткен бірден бір ұйым ол Еуропалық одақ. Бірақ біз оған оның деңгейдене дейін бару біз үшін дұрыс емес деп ойлайым. Өйткені біздің жаңғы Еуропалық одақ ол валюталық одақ. Мадиан, кешірім сұраймын, уақытым шектеулі байланысты. Құрметті қонақтар, рахмет, ой бөліскендеріңе. Сіздермен болған Тұрар Жолмағанбетов, өзекті сауал бағдарламасы. Сау саламат болыңыздар.